Сәлеметсіздер ме оқушылар, біздер бүгін қазақ тілі сабағынан Ц дыбысы туралы өтетін боламыз. Ц дыбысының кітапша жазылу үлгісін біздер балабақша жасынан бастап білеміз. Ал дәптерше түрдегі элементтерін біздер бірінші сыныпта менімен бірге өткен болатынсыздар. Ц дыбысының дәптерше элементі неге бас әрпі бір элемент, екі элемент және үш элементтен тұрады. Кіші әрпіде кіші жолдың ішінде бір элемент, екі элемент және үш элементтен тұрады. Бұны біз жақсы білеміз және Ц дыбысының қандай дыбыс екенінде есімізге сала кетейік. Ц дыбысы қатаң дауыссыз дыбыс. Естеріңізде болса, қатаң дауыссыз дыбыстар 12 болатын еді. Олар К, Қ, Т, П, Ф, С, Ч, Ш, Щ, Х, Х, Ц. Ең соңғы айтатын Ц дыбысымыз қатаң дауыссыз дыбыс. Ол басқа тілден енген сөздерде кездеседі. Көбіне қазақша сөздерде көп кездеспейді, мүлдем кездеспейді десек те болады. Көбіне орыс тілінен енген сөздерде кездеседі. Мысалы, цех, цемент, осы сөздердің барлығы басқа тілден енген сөздер. Жақсы, біз бұны білеміз. Қазір біздер жаттығуға көшейік. Біздерге балалар 39-шы жаттығу берілген екен, мәтін берілген. Оқиын. Цирк өнердің өте ертеден келе жатқан түрі. Цирктің көшпелі және тұрақты түрлері болады. Үнемі көшіп жүретін цирк көшпелі цирк деп аталады. Алматыда бір тұрақты цирк бар. Онда акробаттар мен шабандоздар, күлкілі клоундар өнер көрсетеді. Ц дыбысы бар сөздерді табайық, балалар, осы мәтіннің ішінен. Сосын оның айтылуына назар аударамыз. Ц және С дыбыстарын салыстыруымыз керек. Цирк, цирк. Біздер оны цирк деп айта алмаймыз, себебі ол Ц дыбысынан басталып тұр. С жай ғана С. Ц ол алдына Т жалғап айтамыз. Ц, Ц, Ц. Бірақ естілген кезде Ц дыбысы бір ғана дыбыс болып естіле береді. Сол себептен ол қатаң дауыссыз дыбыс болады екен. Бұл ауызша тапсырма оқушылар. Енді келесі 41-ші жаттығуға қарай қояйық. Көп нүктенің орнына жетіспейтін әріптерді бүгінгі өткен әрпімізді қоямыз. Осы 4 сөйлемді көшіреміз. Содан кейін Ц дыбысы бар сөздерді ішінен теріп аламыз да дыбыстық талдау жасаймыз. Балалар, дыбыстық талдауды білеміз. Астасына әріптермен жазып қоямыз және оларға қатаң дауыссыз дыбыс, дауыссыздың қандай түрі, дауыстың қандай түрі және сол сөзде неше әріп, неше дыбыс, неше буын бар екен жазуды ұмытпаңыздар. 4 сөйлемде 4 Ц дыбысына байланысты сөз бар, 4 сөзге дыбыстық талдауды толық жасаңыздар. Бұл жалғыз жазбаша орындайтын жұмысымыз. Ал келесі тапсырмамыз, бұл біздің оқулығымыздағы 42-ші жаттығу, бұл ауызша. Сөз жұмбақты мына берілген сөздердің көмегімен ауызша орындай қойыңыздар. Болды, осы тапсырмаларды мен PDF форматында да жүктеп қойдым. Өздеріңіз орындап, қарап, тапсырмаларды орындай беріңіздер. Суретке түсіріп, окей, етуіске салуды ұмытпаңыздар.